Бала кезінен ата-ананың салиқалы тәрбиесінің арқасында болса керек, Амантай Керімбековтің бүгінде алған асулары мен белестері көбі. Білімді, көрегенді, өзісіне жауапты тұлға болып қалыптасқан жан бүгінде ардақты әке, сүйікті ата атанып отыр. Биыл Амантайға 63 пайғамбар жасқа толды. Ақжаулықты анасының айтуынша, алма-алма ағашынан ұзамайды дегенде, әкесіне тартып алғыр, шыншыл, зерек болып өскен екен. Олымыз туғаннан жаман болған жоқ, адам кешілігі күшті болды. Өзін жаңағы тайырылды, құртқа қысырақтың сүтіменен баққан ғой. Бұл туғаннан кейін менің анам қолында 55-ке келген, анамның емшегін 5 жасқа сейін емді. Сондықтан тайырыл болып шықты деп ойлайым мен өзімше. Әне, сол жаман емес, жасынан өзі адам кешілік жаман болған жоқ, өзін-өзін әйтеуір артып оған ана қосағы жақсы болып кездесті, екеуі жақсы жаман болған жоқ, әйтеуір шүкір Құдайға тайбырылдай болып келе жатыр өмір сүріп. Олыма айтатыным, өмір жасы ұзақ болып, бұдан да жоғарылай берсін, қосағыммен қосақ арсын. Мен 85-ке келіп немере шөбере шөпшек көріп отырмын, шөпшек көрім, неменесін көрсін екеуі. Осы балашағасының қызығын екеуі қосыла көріп, өмір жасызақ болып, қалқының баласы болсын деп тілеймін мен. 40 жылдан асып кетті шүкір, мені балашағалы, менің Құдай жолымды беріп, ұлды болып отыр, ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, шүкір, екеуі де жаман емес. Менің қызым медресені бітіріп, қазір пенсия, балам болса, өздеріңе белгілі. Тарлан деген аталып отыр, шүкір. Халқына қалаулы, еліне елеулі болып, қаншама жора жолдастарының алдында бейнетінің арқасында жақсы кісі аталып, кеше халқы жора жолдастары сыйлап, ат мінгізіп, дүрілдетіп үлкен той берді, ішінде болдық. Шүкір, Құдай осынан абыройын осыдан асыра берсін, тілеулеспін. Не дейін, бар батамды беріп, беремен құсап. Құдай жасымды бермесін, бағымды берсін, балалы шағалы болсын, солардың қызығын көріп, еш уақытта жамашылық көрмесін. Бізді осылардың алдында Алла аттандырсын тілегім сол. Балаларының сүйікті әкесі бола білген, сүйікті жары туралы, өмірлік сыңары, жұбайы мен перзенттері жайлы былай деп сыр шертті. Оның қасиеті өтірік айтпайды. Ешқандай жаңа әділ бол, ешқандай алдама деп. Бір бет, жаңа өзің күдірс болса, бір өбірден кедесе, ол өліп кетеуіне бар. Қазір 42 жыл болды өмір сүріп келатқанымызға. Бір ауылдан біз, бір-біріміз ешкім зорлаған жоқ, қинаған жоқ. Екеуіміз Алла қосты, одан кейін өзіміздің жаңағы арамыздағы жылылық шығар, сезіміз шығар қосқан. Жаман болатқаным жоқ, 5 бала тәрбиелеп отырмын. Арасындағы бір қызым 5 жыл болды марқұм болып кетті, соған қатты күйіндім. Одан қалған жаңа қыз бар деп отырмыз. Құдайға шүкір, осы қалған 4-5-еу аман болсын деп тілеймін. Қай атана баласын жаман болған тілет дейсін әйтеуір. Екеулеп әйтеуір осыларға ақылымызды айтып, жақсы болды деп жетектеп келатырмыз. Балдарының бәрі жаңа темір жол саласында жұмыс істеген. Барлығының келіндері бар. Келіндердің бәрі жаңағы жоғары білімді, диплом. Қарлығаш үлкен алмасын келіншегі депода істеватыр ол да. Өз күшімен алған, қалған келіндерім әлі жұмысқа орналаса алған жоқ. Бөпелері жас. Солардың әйтеу тәрбиесін қарап, ана боп отырған жайым бар. Жаңа 14 немере, 2 шөберем тәрбиелеп дегендей. Осындай жар тауып, осындай бала тауып, осындай өмір сүрген мырзам. Кеше тойлап, ел тойлады, өзінің жаңа жора жолдасы тойлады, жаман болған жоқ. Еңбегін, 40 жыл еңбегін, істеген еңбегін бағалады, ерледі. Шамалы бір арасында нелеу болып еді, соның бәрі жазылып, жүрегіміз қуанышта болып атырмыз. Атам әжем ауылында ақша болды.
бақытты шала бес, бақыт болып жаусызам. Менің байта қалама, менің әшем қалама, жаусызам ба шала бесі. Жаңа жыл бірлік берсін елімізге, қуаныш шашу шашын төрімізге. Қыстақты пейліміз шеңіп шығып, қуаныш шашу шашын төрімізге. Немеренің орны ата мен әже үшін ерекше екені белгілі. Осы күнде балаларымыздан немерелер ыстық деп отыр. Немерелердің атасына деген ақ тілектері де жоқ емес. Солардың арқасында біз адам болып жүрміз, солардың арқасында қиыншылық көрмей өстік. Не дейміз? Атамның ең болмасы бірінші денсаулығы мықты болсын, әжем екеуі алдымызда жүре берсін, әлі де бізге керек қой. Маған былай өзім немен келгенде ата шығар, бірақ әкем мен шешем ретінде болып кеткен ғой енді. Әкем де, шешем де, қамқорым да осылар ғой. Осы үйдің үлкен немересі болам. Ал қасымдағы інім Әлшер. Балдар. Атам, рахмет осындай күн көріп отқанымызға. Осы атамның арқасында бақытты болып. Иә, 60 жас пайғамбар жасқа келгенімен құттықтаймыз. Осылай алдымызда әрқашан күліп ойнап жүре берсін. Біздің қызығымызды көрсін. Амантай аға қаладағы бірнеше атқарылған күрделі жұмыстардың басында жүрген абзал азамат. 5 жыл қатарынан халықтың қолдауымен депутаттыққа түсіп, халық құшыметіне бөлене білген жан. Темір жол саласында көптеген жылдар бойы басшылық қызмет атқарған. Өзінің айтуынша кітап оқу адам бойындағы рухани байлықты арттырады. Осы уақытқа дейін жинақтаған кітап қорының санын сұраған едік, ол сан жетпейді деп жауап қайтарды. Бұл да болса кітапты жаны сүйіп оқитындығының айқын дәлелі. Армияға барып, Польша, Германия, Чехословакия барып, армиядан келгеннен кейін, үш айдан кейін үйлендік, үй жақын, сосын бұрыннан жағы көзге түсіп жүрген қыз еді, жеңгелеріммен. Құдайға шүкір, осы жеңгелерімнен төрт ұл, бір қыз көрдік. Үлкен ұлдан 5 немере бар. Екінші ұлдан 3 немере бар. Одан кейін қыздан қыз қайтыс болып кетті ба, авариядан. Одан бір қыз қалып еді, одан шөбере көріп отырмын. Одан кейін Асан Үсен деген жігіттер дүниеге келді. Одан Асанның 3 баласы бар, Үсеннен 2. Құда қаласы солардың қазір қызы шылын көріп отырмыз, қазір қолымызда 2 келін ұстап отырмыз. Қалған үшеуі отбасы бөлік тұрады. Алды Құда қаласы жаңағы немереміз Ақбота, оны мектепті бітіріп, университетте оқып жатыр. Одан кейінгі мынау Әлішер деген ұлымыз. Бұл Құда қаласы биыл мектеп бітірейін деп отыр. Артынан жаңағы ең кішкентайы 2-ші класта, қалғаны 4-ші, 5-ші, 7-ші класта немерелеріміз бар. Енді қазір зейнетке шығып, Құда қаласы солардың қызығын көреміз деп отырмыз. Ал дейді, негізі сен ұрасың дейді. Көреміз тәрбиеміздің қандай болғанын, қандай нәтиже беретіндерін. Жасатсаң жоқ, адам өлтіріп келсең, маған шындығыңды айт деймін. Өтірік айтпа еш уақытта. Өліп барсаң өтірік айтпа, шындық айтты деп. Сол тәрбиеміз. Ешкімге қиянат жасама, ешкімді алдама. Дүниеге қызықпа, азамат бол, адам бол. Қазір аштан өліп жатқан заман жоқ. Өзіңнің абыройыңды жастан сақта, кішкентайыңнан сақта, азамат бол өстейміз. Біреулер жаңағы жасаушылар жоқ, балаларын жаңағы осы шындық қой, ақша беріп, институтқа түсіріп, құлағынан сүйреп, мұрнынан сүйреп жүр. Мен бұларға айтқанды ғой, мен сендердің ешқайсыңа бір тиын бермеймін. Оқисың ба? Білім аласың ба? Өз күштеріңмен барасыңдар. А егер де оқымасаң, біле алмасаң, өзің күніңді өзің көресің. Жұт қатарлы. Амантай Керімбеков ұзақ жылдар бойы еңбегінің елі үшін, халық үшін жасағанын ешқашан жасырған емес. Асқар таудай әке болып, ата болып, немере сүйіп, жұмысты домалатып алып жүрген ардақты жан бүгінде құрмет демалысында. Бауырлары мен әулет келіндеріне құрметті. Алдындағы ағаң Асқар тауың дейді ғой,
ағасы бардың жағасы бар дейді, інісі бардың тінісі бар дейді. Әйтеуір үшеу едік, біреуі пәнелік болды. Ағайынды екеуміз, ағамыз әке, әке орнына әке, аға орнына аға. Әйтеуір Алла жар болсын. Әйтеуір мына пейнетін зейнеткерлікке шығып, жұмыс үйімі жақсылап шығарып отыр. Ол да осы Алланың берген абыройы. Ағамыз асқар таудай болып жүре берсін. Балашаға, немере, шөбере көніп, Алла ағамыздың жолын бізге де берсін. Анасы бар адамдар қартаймайды дейді ғой жаңағы. Оған қосымша мен қосарам, ағасы бар адам, бар жігіттер қартаймайды деп. Қайнағамыз өте ақылды, инабатты. Келіндерін бәрін қызындай сыйлайды. Барлығымызды алақанына салып өсіреді. Сол қайнағамыз қамқор ағамыз, қамқоршыл. Мен күлкі кетпей, алдымызда асқар тауымыз болып, жүре берсін деймін. 63 жасқа пайғамбар жасына келіп жатыр ғой. Мұнда және бір пайғамбар жасын жасасын дейміз. Соны куәсі болып, барлығымыз өбірлі шөбірлі болып, соны денсаулығын тілеп Алладан тілейміз. Құрмет демалысына шыққан Амантай ағаны 40 жыл уақыт бірге қызметтес болған азаматтар арнайы жұмыс орнына шақырып тұлпар мінгізді. Сый сияпат жасады. Амантай аға жұмыс жасап жүрген күндерін есіне алып, бір марқайып қалды. Пайғамбар жасқа толған ел ағасының құрметіне бауырлары мен жанұясы мерекелік дастархан жайып, құрмет демалысына шыққан күнді есте қаларлықтай етіп өткізді. Біздің еліне елеулі халқына қалаулы болған папамыз мынау 63 жасына, пайғамбар жасына келіп отыр. Осы 63 жасы, Құда қалса осы жастың екеуін жасасын деп тілеймін. Мынау абысынымен бірге қартайып, бірге осы немере шөберенің қызығын көрсін. Біздің ортамызда асқар таудай боп, бірі әкеміз боп, бірі шешеміз боп жүре берсін. Тек бар жақсылықты, әлемде қанша бақыт болса, қанша жұлдыз болса, соның бәрін сол кісілерге тілеймін. Алла бала шағасының қызығын көріп, Алла бақытты дәулетті ғұмыр кешсін. Мынау кермектер әулетінде жоғарылап бектей берсін, самғай берсін, бектен көріне берсін деп тілеймін. Амантай досымыздың осындай туған күннің мерекесінде басымыз қосылып отыр. Осы туған күні айналайын 63 жас деген пайғамбар жасы. Мынау бейнеттің зейнеті болсын. Зейнетің рахатын көріп осындай жақсылық осы ұлының ұяға, қызыңды қияға қондырып отырсын. Осындай зейнеткерлік жасын құтты болсын Амантай жаным. Теңіздей шалқып, көңіл шарықтасын.
бақыт құсы заңғар көкке қалықтасын. Мерей жас құтты болсын, берекелі, тойыңыз тарқамасын, той боласын деп бізде Пайғамбар жасқа келген ағамызға 100 жасаңыз деп тілек білдіреміз.